жылыту маусымының басталуына байланысты төтеншеліктер өрт қауіпсіздігі айлығы акциясын өткізуде мақсаты тұрғындарға өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету сондай ақ қауіпті жағдайлардың алдын алу -алы мақсатында түсіндіру жұмыстары жүргізілді акция барысында әлеуметтік осал топтағы отбасылар табиғи газға қосылмаған жатаханалар және қатты отынмен жылытылатын тұрғын үйлер тексеріліп олардың қауіпсіздік жағдайы бақылауға алынды қала аумағында орналасқан бізде мына қатты отынмен жылытылатын үйлер жалпы ведомстволық есепке сәйкес бізде он үш астам осы санатқа жатқызылатын үйлер бар а, егер де дәл осы құбылмалы ауа райы кезінде аталған үйлердің қауіптілігіне келетін болсақ бұл дегеніміз а, пештің тартымы дұрыс болмайтын болса иіс тию фактісі орын алуы мүмкін яғни жазатайы жазатайым оқиға орын алуы мүмкін сонымен қатар егер де а, пештің құрылысын жүргізуген кезде өрт қауіпсіздік талаптары бұзылған жағдайда пешті шамасынан тыс қыздырсақ оның салдары өртке оралуы мүмкін жалпы әлеуметтік жағдайы төмен екі мың екі жүз жиырма отбасыға үгіт насихат жүргізіліп сегіз адамға жадынама парақшасы таратылды 89 тоғыз үйге газ анықтағыш құрылғылар орнатылды сондай ақ сексен үйдің түтін мұржасы тазартылып жеке кәсіпкерлермен және әкімдіктермен меморандум арқылы жүз жиырма бес анықтағыш құрылғылар сатып алынды түсіндірме жұмысын жүргізу барысында жылыту аспаптарын пайдалану электр қондырғыларды пайдалану оларды уақытылы жөндеуден өткізу оларға тұрақты бақылау жүргізу сияқты талаптары бар жаднамалар таратылды міндетті түрде қауіпсіздік саласында әңгімелесулер жүргізді жыл басынан бері мегаполисте өрт салдарынан екі адам қаза тауып сегіз адам жарақат алған сегіз жүз жетпіс миллион теңгеден астам материалдық шығын келтірілген жалпы есепті кезеңде қала аумағында екі өрт фактісі тіркелді салдарынан екі адам қаза тапты сегіз адам әртүрлі дәрежедегі жарақат алды өрттен келген материалдық шығын 876 миллионнан астам соманы құрады сонымен қатар өртке қарсы қызметмен ә, мемлекеттік және жеке мүліктің ә, қорғалған сомасы 4 миллион төрт миллиард 335 жүз миллионнан астам сомаға материалдық құндылықтар құтқарылды бұл қысқаша департамент атқарылатқан жұмыстары жайында төтенше жағдайлар департаменті тұрғындарға жылыту маусымы кезінде өрт қауіп қатерлерінен қорғану үшін түтін құбырлары мен пештерді күйден тазалауды электр сымдарын тексеруді пештерді дұрыс пайдалануда балаларды қараусыз қалдырмауды ескертеді